32 жылын бейнелі өнеріне арнаған арт-терапевт, суретші Бақытбек Талқанбаевтың өрлеу атты жеке шығармашылық көрмесі ашылды. Қылғалам шебері келушілердің назарына өзінің еңбектерімен қатар 15 шәкірттің жұмысын сонда. Бұл тақырып таңба деп аталады. Таңба. Таңба деген біздің жанымыздың ақпараты. Егер тереңірек айтатын болса, әлімсақтан біздің жанымыз таңба болып жаралған. Міне сондықтан сол таңбаларды біздің аналарымыз кілемге, киізге, алашаға кіргізе білді де, сол нәрселер мынау кеңістікті тазарта білді. Ерлан Сапарбаев Бақытбек Талқанбаевтың шәкірті. Ол ұстазымен осыдан 18 жыл бұрын танысқан екен. Сондықтан көрмеге 18 жұмысын әкеліпті. Алғашында суретті қаламмен салып үйренсе, қазір картиналарына акрил майлы бояу қолданады. Оның жұмыстары тек қазақстандықтар үшін ғана емес, ресейліктердің де сұранысына ие. 18 жыл бұрын мені әкем қазіргі ұстазымның көрмесіне әкелді. Келдім, көрдім. Содан кейін менің өмірім 360 градусқа бұрылды. Ондағы картиналар ұнады. Сол жұмыстардың энергетикасын сезіндім. Олар таза, мейірім, жылы аурамен байланысты болды. Айта кетейік, көрмені қараша айының 12-сіне дейін тамашалауға болады. Қазақ ұлттық хореография академиясында оқу үшін бір орынға 10 үміткер таласады екен. Бұл көрсеткіш балет өнеріне деген қызығушылықтың артқандығын байқатады. Академияның бұдан өзге жаңалықтары мен өзгерістері жайлы оқу орнының проректоры Бибігүл Нүсіпжанова айтып берді. Осы жылдан бастап біздің академияда жапондық оқушылар білім алатын болады. Яғни жапондықтар біздің мамандардың біліктілігіне сеніп, балаларын осында оқытып жатыр. Қытайлық әріптестердің арасында қызығушылық танытқандар бар. Олармен келесі жылдан бастап жұмыс жасауға келісім жасадық. Қазіргі таңда біз интернационалдандыру бағытында жұмыс жасап жатырмыз. Шығыс Қазақстан облыстық орыс драма театры кезекті 83-ші театр маусымын ашты. Қойшы режиссер Андрей Воронин маусымды қалай ашсақ сол аяқтаймыз. Алдымызда жауапты кезең. Қойылым комедия жанрында болғандықтан көрерменге қызықты, күлкілі етіп жеткізу керектігін айтты. Труппа әртістері сол үшін де көрерменнің күлкісін келтіріп, қойылымның негізгі мақсатын ашу жолында еңбек етті. Комедия трудный жанр. Қойылым комедиялық фарс болғандықтан өзіндік қиындықтары бар. Біз үшін үйреншікті жанр. Комедия өз алдына қиын жанр, ал фарс мүлдем күрделі. Екеуінің қосындысы деуге болады. Өте күлкілі бола тұра анайы және дөрекі шықпайтында етіп жасау оңай шаруа емес. Барлығы өз деңгейінде болған жөн. Такт какой-то. Бас кейіпкер лорд Френкерт Баберлейдің рөлін театрдың көркемдік жетекшісі Роман Степенский сомдайды. Бір сахнада екі режиссердің жұмыс істеуі қойылымның сәтті шығуына еш кедергі етпеді. Егер негізгі жұмысыңнан кейіпкердің образына тез ене алатын қасиетің болса, ешқандай қиындықтар болмайды. Көрермендердің пікірінше режиссердің айтқысы келген ойы жеңіл қабылданып, спектакльдегі әзілдер еш артықшылықсыз өз деңгейінде көрсетілген. Биіктеген сайын төмендегілер көрінбей қалады екен. Бұл сөзді Төреғали Төрәлі өзі түсірген фильмінде айтты. Танымал әнші өмірінде болған оқиғаларды киноға арқау еткен. 18-ші қазаннан бастап прокатқа шығатын туынды «Ұлы дала комедиясы» деп аталады. Басты рөлді өнерпаздың өзі сомдайды. Туындыда Төреғали тәкаппар болғанымен өмірде қарапайым, дейді режиссер. Өте жеңіл, жұмыс істеу ешқандай қиыншылығы жоқ. Ондай кинода беріп жатқан образдан мүлде бөлек адам. Жаңағы енді біз фильмде бірінші басында оны жаңағындай жұлдыз ретінде, өркөкірек ретінде көрсетеміз. Бірақ өмірде мүлдем ондай адам емес, өте қарапайым, кішіпейіл, сондай адам. Фильм желісі бойынша Ұлы дала баласының орнын Дәулет Бижанов басады. Бірақ ол төрештей қазақы шапан киіп домбыра ұстамайды. Керісінше, шашын бояп сырға тағады. Түсірілімнің қиынға соқпағанын жеткізген актер көптен бергі арманының орындалғанын жасырмады. Сценарий осыдан бір жыл бұрын жазылыпты. Кино шілде тамыз айларында Алматы қаласында түсірілген. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 19-шы қазан күні Астана опера театрының камералық залында Түрксой жастар камералық хоры өнер көрсетеді. 19-шы қазан күні Жантөрин атындағы Маңғыстау облыстық музыкалық драмалық театрында «Он ана окно по коник» спектаклі өтеді. 21-шы қазан күні Чехов атындағы Павлодар облыстық драма театры «Одуванчики» спектаклін ұсынады.